Елімізде алғаш рет халықаралық деңгейде облыстық Сұлтан Махмұт Торайғыров атындағы кітапханада Үндістан мемлекетінің броша ашылды. Шараға Үндістанның Қазақстандағы елшісі қатысты. Үндістан әлемдегі ең ғажайып елдердің бірі. Бұл елдің 1000 жылдық тарихы көптеген қызықты мәліметтер мен деректерге толы. Ежелгі Үндістан қазіргі заманғы ғылымдардың негізін қалаған. Онсыз қазіргі заманғы адамзаттың дамуын елестету қиын. Аталмыш шара халықаралық мәдени байланысты нығайту мақсатында ұйымдастырылған. Бүгінгі шара бұл өте ерекше маңызды шара деп ойлаймыз. Себебі бұл халықаралық деңгейдегі үлкен әдеби сабақтастықтың, әдеби мәдени сабақтастықтың бастауы, неге десеңіздер, бұған дейін біз халықаралық деңгейде дәл осындай ірі маңызды шараны әлі өткізбеппіз. Бұл республика бойынша алғаш рет ашылып отырған біздің Сұлтан Махмұт Торайғыров атындағы облыстық кітапханада ашылып отырған алғашқы әлемдік маңызы бар жобалардың дүниелердің бірі. Бұл ұсыныс бізге осы жылдың көктемінде осы үндістандық біздің әріптестеріміздің тарапынан білдірілген еді. Біз оны құбалдық және ерекше бір қуанып, мақтанышпенен қабыл алдық. Себебі бұл біздің еліміздегі ашылып жатқан осындай тағы да айта кетейін ең алғашқы бұрыш. Индиялық бұрыш алдағы уақытта да жүйелі түрде жұмыс істейді. Себебі оқырмандарды әлем әдебиеті қызықтырады. Кітапханада үнді бұрышы ашылады дегеннен бастап, мұнда толаусыз қоңыраулар келіп сұраныс атқан. Здесь представлено 20 работ, посвященные Индии. В апреле этого года у меня была персональная выставка. Мен Үндістан мемлекетін жақсы көремін. Олардың мәдениеті, адамдары ұнайды. Біраз уақыт мен бұл мемлекетте тұрдым. Кейбір қалаларындағы мектептер мен университетте жұмыс істедім. Ондағы оқушыларға менің жұмыстарым, шеберлік сағаттарым ұнайтын. Сондықтан бұл елге деген махаббатымды өз туындыларым арқылы жеткіземін. Бүгінгі шараға Үндістан туралы 20 картинканы алып келдім. Поэтому вот эта вся любовь выражена в моих работах. Кітапханадан орын алған үнді бұрышында олардың мәдениетінен сыр шертетін түрлі кітаптар мен киім үлгілеріне дейін қойылған. Шараға арнайы қатысқан Қазақстандағы Үндістан елшісі Нагендра Прасад өз ойымен бөлісті. It is Asia. Үндістан мен Қазақстан арасындағы қарым-қатынастардың тарихы бір ғасырдан астам уақытқа созылады. Бұл сауда, ғылыми және мәдени байланыстар. Біздің елдеріміз бір құрлықта орналасқан. Бізде көптеген ұқсастықтар бар. Мысалы, біздің сөздік қорымызда дарбаза сөзі бар. Қазақ тіліндегі бұл қақпа дегенді білдіреді және бұндай мысалдар көп. Қазақстандағы сияқты Үндістанда да отбасылық дәстүрлер құрметтеледі. Енді қала тұрғындары кітапханаға келіп, үнді халқының тарихы мен мәдениетімен жақын танысуға мүмкіндігі бар. Мұндай игі істер дамудың даңғыл жолына түсуге сеп болады. Қымбат Садық, Алексей Михайлов, Ертіс Ақпарат.